Батыс Қазақстан облысында егін ору науқаны қызу жүріп жатыр. Биыл диқандар 616 гектар егістікке орақ салады. Бүгінде 150 мың гектар дәнді дақыл жиналған, орташа өнімділік 9,4 центнер гектар. Диқандар биыл жауын шашын көп болғанмен, өнімділік орташа деңгейден немесе орташа деңгейден төмен болады деген болжам бар дейді. Толығырақ сюжетте. Батыс Қазақстан облысында қазір 151 мың гектар дәнді дақыл орылды. Одан орташа өнімділікпен гектарына 9,4 центнер, 142 мың тонна астық жиналды. Қаржыландыруға келер болсақ, кеңдала 2 бағдарламасы арқылы егіс және егін ору жұмыстарын 5%-бен қаржыландыру мақсатында 12 миллиард теңге бөлінген. Оның 2 миллиард теңгеден астамы шаруаларға берілген. 24-ші жылы егілген көлем и оруға жататын көлем 616 гектар құрады. Соның ішінде дәнді дақылдар 313 мың гектар, майлы дақылдар 102 мың гектар, картоп, овощ, бақшамен 4 мың гектар. Диқандар биыл жауын шашын көп болғанмен, өнімділік орташа деңгейде немесе орташа деңгейден төмен болады деген болжам бар дейді. Алайда бұл өнім сапасына әсер етпейді дейді мамандар. Күннің аптап ыстық кезі өсімдіктің түтіктену фазасында байқалды да, өзінің уақытынан бұрын жаңа масақтап кетті. Сол себепті өздеріңіз көріп тұрғандай, өсімдіктің биіктігі өте аласа. Және де масақтардың биіктігі де аласа екенін байқауға болады. Сондықтан өнімділік енді облыс бойынша көп жылдық мәліметтермен салыстырғанда орташа деңгейден немесе орташа деңгейден төмен болады деген болжам бар. Жиналған өнімді сақтау орындарына келер болсақ, облыста арнайы лицензиясы бар 8 астық қабылдау кәсіпорны бар. Жалпы сыйымдылығы 586 мың тонна. Олардың барлығы сақадай сайы дайын. Еркебұлан Серікұлы, Айболат Жақыпбар, Асылбек Абикенов, ТДК 42 телеарнасы.